Армысыз спортсүйер қауым, сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдары. Онымен таныстыратын мен Азамат Серкан. Біз бастаймыз. Әлемнің 325-ші ракеткасы қазақстандық теннисші Дмитрий Попко АҚШ-тың Наполис қаласында өткен ITF турнирінің жеңімпазы атанды. Ол финалда дүниежүзілік рейтингіде 649-ші орында тұрған эквадорлық Андрес Андрадемен чемпиондық атағы үшін сынға түсті. Попко жуырда Палм-Каус қаласындағы дәл осындай жарыстың ақтық санында Андрадеден айласын асырған болатын. Ал бұл жолы эквадорлық спортшы жақсы өнер көрсетті. Ойынның алғашқы кезеңінде ол 6-3 ұпаймен қазақстандық спортшыдан басым түсті. Андраде екінші сетте де 5-1 есебімен алға шықты. Бұдан кейін Попко қатарынан 5 геймді алды. Содан кейін тайбрейкте 7-6 есебімен сәтті ойын өрнегін көрсете білді. Үшінші шешуші партияда Попко 2-0, 3-1 есебімен алға кеткенімен 3-3 ұпайымен басымдығын сақтай алмады. Тағы бір брейк жасап, есепті 5-3-ке жеткізіп, матчқа доп бергенімен сол мүмкіндігін пайдаланбады. Дегенмен ойынды 6-4 есебімен брейкпен тәмамдай алды. Осылайша Дмитрий Попко АҚШ-тың Флорида штатында қатарынан 3 жарыстың чемпионы болды. Осының арқасында отандасымыз қатарынан 15 жеңіс сериясына қол жеткізді. Африкада әйгілі Руанда туры көп күндік жарысы аяқталды. Кегөле маңындағы соңғы 8-ші кезеңде спортшыларға көбіне тауға қарай шығуына тура келді. Астана Қазақстан Development Team командасының қазақстандық шабандозы Ильхан Достиев өте жақсы өнер көрсетті. Нәтижесінде Достиев осы кезеңде 3-ші жүлделі орынға ие болды. Осылайша Руанда турының күміс жүлдегері атанды. 21 жастағы қазақстандық шабандоз үшін бұл спорттық мансабындағы ең үздік нәтижелердің бірі болды. Футболдан Қазақстан Суперкубогының финалында Шымкенттік Ордабасы мен Қостанайлық Тобыл командалары кездесті. Ойын Анталиядағы Титаник Мардан стадионында өтті. Ордабасылықтар алғашқы тайм аяқталар тұста есеп ашты. Гол авторы Евгений Макаренко. Кейін екінші таймда Тобыл сапынан Иван Миландиевич есепті теңестірді. Негізгі уақыт 1-1 есебімен тең аяқталып, ойын пенальтиге ұласты. Пенальти сериясында Тобыл клубы басым түсіп жеңімпаз атанды. Осылайша Тобыл ұжымы 3-ші рет Қазақстан Суперкубогының және 25 миллион теңгенің иегері атанды. Лондонда Лига Кубогының финалдық ойыны өтіп, Челси мен Ливерпуль кездесті. Матч 1-0 есебімен мерсисайдтықтардың пайдасына аяқталды. Матчтың 32-ші минутында Рахим Стерлинг гол соққанымен командаласының офсайдына байланысты гол есепке алынбады. 60-ші минутта Эндрю Робертсон айып алаңының ортасына өтіп, Вирджил ван Дейк баспен допты қақпа бұрышына бағыттады, бірақ бұл соққы да офсайдқа байланысты таблодағы көрсеткішті өзгертпеді. Тек 118-ші минутта ван Дейктің пас арқылы соққан голы есепке алынды. Естеріңізге сала кетейік, екі кездесу өткен бұл жарыстың жартылай финалында Челси Мидлсброны жалпы 6-2 есебімен жеңген болатын. Алғашқы ойында 0-1 есебімен жеңіліс тапқан Челси екінші кездесуде 6-1 есебімен жеңіске жетті. Лига Кубогының жартылай финалының алғашқы ойынында Ливерпуль Фулхэмді 2-1 есебімен ұтса, жасыл алаңдағы екінші кездесуде командалар 1-1 есебімен тең түсті. Екі ойынға созылған текетірестің жалпы есебі 3-2 болып, ол Ливерпульдің пайдасына шешілді. Сауд Арабиясы чемпионатының 21-ші турындағы ойында Әл Насыр сырт алаңда Әл Шабабты 3-2 есебімен ұтты. Жеңімпаздар сапында Андерсон Талиска дубль жасады. Командаға тағы бір голды Криштиану Роналду сыйлады. Әл Шабаб сапындағы Яник Ферейра, Караско мен Карлс Жуниор гол авторлары атанды. Айта кетейік, Әл Шабаб қақпасына Криштиану Роналдудың дарытқан добы мерейтойлық гол десе болады. Енді 39 жастағы португалиялықтың клуб деңгейінде соққан голдарының саны 750-ге жетті. Роналду осы маусымда Әл Насыр сапында 28 матчта 27 гол соғып, 11 нәтижелі пас берді. Саудиялық клуб сапында 47 ойында барлығы 41 гол соғып, 13 нәтижелі пас берген. Жаңа тегін X5 ойыны Винлайн букмекерінің Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз. Сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз, жүлде сіздікі. Еш күмәніңіз болмасын, Винлайн төлейді. Сондай-ақ экранда өткен ойындар нәтижесі көрсетілген барша жеңімпаздарды құттықтаймыз. Спорт әлемінен келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жеңісті күндерде жүздескенше, сау болыңыздар.